түсу керек. Майлардың түрлері жаңа жануарлардың майлары, өсімдіктердің майлары болады. Енді бізде мына жерде зайтун майы бар. Осы зайтун майын қалай дұрыс қолданғанын тезірек айтып өтсем, иә? Енді кейбір адамдар мысалы царесіні ішкеннен кейін қыжыл пайда болады дейді. Қыжыл пайда болған себебі ол бірнеше себептер болуы мүмкін. Бұл жағдайда міндетті түрде дәрігерге барып кеңес алған дұрыс. Дәрігер оразаны ұстай беру керек. Оразаны ұстай беру, иә, оразаны ұстай беруге болады. Бірақ ең маңыздысы бұл жерде дәрігерге барып кеңес алып, егер дәрігер енді ФГДС дейді ғой, зонд жұтуға жіберіп жатса, онда міндетті түрде дәрігердің бір күнге тоқтатып, дәрігерінің айтқанын тыңдап, кейін дәрі жазып берсе, ол жаңағы аузын ашқанда ішуге болатын дәрі жазып береді. Ал жаңағы кекіру деп жатамыз ғой. Асқазанға тамақ түскенде қандай сәттер пайда болады? Асқазан енді ол шарик сияқты ғой, ішіне тамақ толтырып қойсаңыз, ол сіз тезірек ұйықтап қалсаңыз, жатып қалсаңыз, дұрыс қорытылмай қалады. Өйткені біздің асқазанымыздағы қорыту біздің қимылымызға байланысты. Яғни тамақ ішкеннен кейін 60 немесе 90 минут тік жүру керек. Ол біздің физиологиямызға байланысты. Жүру керек, отыруға да болмай ма сонда? Қимыл. Ең маңыздысы қимыл. Жоқ, енді отырып, әрқашан жүруге мүмкіндік бола бермеуі мүмкін ғой. Енді былай-былай аралашу керек. Соны айтамын, 90 минут, 89 минут қалды. Сосын тамақтанғаннан кейін ерекше әлсіздік болады ғой, барып жата қойғым келеді. Ол неге білесіз бе? Мүмкін сіздің ағзаңызда дәрумендер шынымен жетпейді. Яғни бұл жерде темір, Б тобындағы дәрумендер, мүмкін сізге магний жетпейді. Осылар тексеруге. Бұл қалыпты жағдай емес. Мен барып көрінуім керек қой. Жоқ, қалыпты жағдай емес. Мүмкін мен қатты шаршап жүрген шығармын деп жүрмін ғой. Содан кейін сіз көбірек ұн тағамдарын, қант тағамдарын жеп қойсаңыз, ол сіздің күшіңізді алып алады. Сондай тамақтар көп жеп жүрмін. Бәсе содан екен ғой, бәсе. Сезіндірсің бе? Сезіндірсің бе? Расымен де кейде ұннан тағамдары қосылған өнімдер жегеннен кейін ұйқыға тартатын кездер болады. Иә, иә. Неменеге бұл ұйықтай қалғым келіп тұр деп ойлайтын. Адамның ағзасына күш беретін тағамдардың ішінде күш, нәр ақырын шығады. Ол жаңа атап өткен ақуыздар, орысша айтқанда белки. Содан кейін адамның ағзасына пайдалы майлар. Міне майлардың өсімдік түрі адамның ағзасына. Енді ересек ағзаға 3 ас қасық керек. 3 ас қасықты кейбіреулер былай ішіп жатады, ол дұрыс емес. Іше алмаймын мен оған. Мысалы, сіз... Салатқа қосып жейміз. Иә, салатқа қосып жейміз болады. Қияр жесеңіз. Мына 3 қасық көп емес па? Жоқ. Мәссаған. Бұл зайтын май. Әшіл май. Зайтын май. Нанға жағып жейтін майымыз бар ғой, біздің соны жеуге болмай ма? Онда жеуге болады, ол жануар майына жатады, болады жеуге. Бірақ 2 ас қасықтан асырып... Мындай майды жей алмайтындар тамаққа қоспаш деп жататындар да бар. Зайтын майын ішу керек негізі, тұтыну керек. Иә, басқа өсімдік майлардан қарағанда зайтын майы анағұрлым жақсырақ деп есіп жатамын. Дәрумен тәрізісін жей салуға болмайды. Жоқ, ол у. Мәссаған, әне, құрметті көрермендер, қымбатты ақпарат, мен өзіме деп сіздерге деп сұрап алып жатырмын. Ал енді қараңыз, мынау жаңағы зайтын майын жеке ішуге болмайды. Егер осы қиярдың ішіндегі соғымен, шырынымен араласса, бұл май жеңіл болады порциялға. Яғни бұл адамның бір порциясы бізде енді үйде дастарханда ортаға қойып жатады, ол дұрыс емес. Осылай жеке өзіңіздің ұсынысыңызға турап, 3 ас қасық зайтын майын мөлшерлеп құйып, осын бәрін жеп қою керек. Бұл тәуліктің сіздің ағзаңызға пайдалы өсімдік майлары. Иә, ешкімге бермей же дейсіз ғой. Иә, иә. Енді айтыңызшы, мына қияр кішкене аздау болып тұр ма деп ойлап тұрмын. Аздау болып тұр, иә, бір қияр. Орам жапырақтан қосып, тағы да біраз қиярды қосып жерсе болады шығар. Мен мысалға май көп па деп қоямын. Иә, мысалға. Онда жақсы. Онда жей алмайтындар. Ең бастысы 3 қасық май қосу керек, иә.